Сәлем достар, бүгінгі сұрақ. Мен өткен жылғы жасаған қателіктеріме қатты өкінемін. Өткен жылы мен қаншама мүмкіндіктерді жіберіп алдым. Мен қаншама адаммен ұрысып қалдым. Мен барлығын бұзып алғандымын. Менде қазір мүлде мотивация жоқ. Алдыға қарай дамығым келмейді. Мені өткенім ұстап тұр. Не істеу керек? Сұрақ әдеттегідей миллион пайызға тұрады. Өте керемет сұрақ. Достар, бүгін біз дәл осы сұраққа жауап беретін боламыз. Міндетті түрде каналға тіркеліп кетіңіздер, бастамас бұрын каналға тіркеліп кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер, комментарияға дәл осы сұрақтың жауабын өздеріңіздің ойларыңыз бойынша айтып көріңіздер, өздеріңіздің идеяларыңызды, лайфхактарыңызды беріңіздер. Каналға тіркелейік, инстаграмға тіркелейік, барлық описанияда кеттік бастаймыз. Бұл болашақ мұғалімнің арнасы. Не істеу керек? Қара, сен дәл қазір өзгерте алатын шақ, сен дәл қазіргі істей алатын әрекет, сен дәл қазіргі себеп бере алатын әрекет, ол тек қана дәл қазіргі шақ. Яғни бұл сенің кешегі күнің емес, бұл сенің алда ертеңгі болатын күнің емес, сен дәл қазір жасай алатын нәрсен ол міне дәл қазір, бүгінгі. Егер сен бүгін дұрыс жасасаң, онда сен болашағың жақсы болады. Ал егер сен бүгінгіден дұрыс жасамайсаң, онда сен болашағың бұлыңғыр болады. Бірақ кез келген жағдайда сен дәл қазір өзгерте алатын нәрсен ол дәл осы бүгінгі шақ қана. Сен өткенді өзгерте алмайсың. Өткен кеткеннің бүкілі осы өтіп кетті, болды. Енді сен ондайды ұмыта алмай отырсаң, не істеу керек? Егер мен өткенде бір подкаст тыңдадым, өте жақсы подкаст, Нарик Би Лайф, қазақша подкаст, қарап көріңіздер, іздеп көріңіздер, Нарик Би Лайф. Кісінің атын ұмытып қалдым, кешірім сұраймын. Интервьюға бір кісі келген еді, өте жақсы айтып отыр. Интервьюға келді, ол айтады, егер де мен балалық шақтағы бүкіл проблемаларды, мысалы әке шешемнің маған ұрысқанын мен травма ретінде қарастырсам, онда оны олардың әдеттері мен болашақта мен қайталаймын. Өзімнің балама болады ғой, енді бір балалар болады, әке шешесі тура сол кәдімгідей ашуша, ұрысқа, тура сол сияқты балалар өсіп келеді да, ертең өздерінің балаларына ұрысып отыратындар бар. Бірақ егер де мен оны травма ретінде емес, егер де мен оны сабақ ретінде қарастырсам, мен онда ол қателікті қарастырмаймын деді. Тура сондай, мысалы сені әке шешең ұрысқақ, бірақ сен соны түсіне отыра, сен бұны травма ретінде емес, сен бұны керісінше сабақ ретінде қалыптастырып қабылдасаң, сен онда оған баланы жоламасын. Сен керісінше басқаша бір методикамен балаларына үйретесің. Мысалға, енді бізге де түсінгеніміз бойынша, бізге егер де дәл қазір травма ретінде қалыптастырса, ол ертеңгі қателіктер қайталанай береді, ол сені төменге қарай түсіре береді, сен ештеңе жасаған келмейді, сенде ноль мотивация болады. Бірақ егер сен оны сабақ ретінде қалыптастырсаң, қарастырсаң, онда бұл саған керісінше пайдасын береді. Біз түсіндік, бұны түсіндік, енді сабақ ретінде қалай қалыптастырамыз. Бір парақ ал, ішіне толықтай сені өткен уақытта не нәрсе жібермейтінін жазып шық. Яғни сенің досың саған бизнес идея ұсыныс жасады, бизнес идеяға ұсыныс жасады, сен қойш дедің, бір 3-4 айдан кейін сол досың кәдімгідей миллионер болып кетті, миллиондаған, мыңдаған, жүздеген ақша таба бастады. Сен бұған өкінесің, осыны жаз. Тағы да, бұл ғана емес, сенде тағы да басқа да бір нәрсеге сен өкінуі мүмкін. Окей, мен бір қызбен жүрдім, ол қыз тастап кетті, окей, бұны да жаз, ештеңе етпейді, бұны да жаз. Одан кейін келесі, мен сабағымда мұғалімге артық сөз айтып қойдым, бұл үшін қатты өкінем, ата-анама артық сөз айтып қойдым, бұл үшін қатты өкінем. Өткен кеткеннің бүкілін жазып шық, мен мына жерде мысалы жаман әдетке ұрынып қалдым, бұл үшін өкінем, мына достарыммен араласпай қою керек, бұл үшін өкінем. Жазып шығасың, және де сол қателіктердің жанына бұл қателіктерді қайталамас үшін не істеу керек? Яғни келесіде біреу маған идея ұсынған кезде бұны дұрыстап қарастырып көру керек, оны ешқашанда хейт жасамау керек, оны керісінше қарастырып көру керек. Бір. Одан кейін
мынандай жаман ортаға түсіп қалдым. Демек сен бұндай жаман ортаға түспеу үшін не істеу керексің? Сен жақсы орталарда бару керексің, яғни кітапханаға бару керексің, тренировкаларға бару керексің, өзіне жақсы достар тауып іздеуің керексің. Дәл осы әрбір қателіктің жанына бұл қателікті жасамау үшін бір өзің үшін, қателікті түсіне отыра өзің үшін бір түрткі алатын болсаң, онда сен бұл қателіктерге жолықпайсың, және де өткен сені өкіндірмейтін болады. Ендеше достар, қателіктерді біз травма ретінде емес, қателіктерді біз сабақ ретінде қалыптастыра. Келесі видеоларда кездескенше, бірақ кездеспес бұрын міндетті түрде тинейджер клубқа қосылыңыздар. Бұл менің авторлық курсым. 3 аптаның ішінде, 3 апта емес, 3 блоктың ішінде біз өмірімізге толықтай трансформация жасайтын боламыз. Ақша, қаржы жағынан. Қаржы жағынан, физикалық тұрғыда және де тұлғалық даму тұрғыдан толық ақпарат описанияда. Достар, келесі видеоларда кездескенше.